Цептер Интернешнл Қазақстан ұсынады. Ежелден бері қазақтың тойында күйеу жігіт пен қалыңдықтың туыстары бір-біріне сыйлық жасап жарысады. Инновациялық технологиялар, швейцариялық сапа және астың адал әзірленуі. Адастың емес, денсаулықтың қамын ойлаңыз. Әрі жарқын, әрі ұзақ ғұмыр еш. Цептер. Арма қазақ елі, мен Жолдасбек Абдиханов. Сіздерге картоп көмбешіні менің рецептім бойынша қалай жасалатынын назарларыңызға ұсынатын боламыз. Дұрыс тамақтануды ойласаңыз, денсаулығыңызға пайдалы болғанын қаласаңыз, рецептердің ыдыстарын пайдаланғандарыңыз абзал. Асымызды арнайы аспазшымыз дайындайтын болады. Ал бастаймыз. Ол үшін бізге 4 дана картоп, 1 дана жұмыртқа, крахмал, ұнтақ жармасы, сары май, 500 грамм фарш, сосын 1 дана пияз қажет. Алдымен фаршты пиязбен қуырып алыңыз. Ұнтақ жармасы мен су қосып 15 минутқа қалдырамыз. Пюрені дайындау үшін картопты 2 литрлік ыдысқа аз ғана су құйып 15 минут қайнатамыз. Кейін ұнтақ жармасы мен жұмыртқаның сары уызын жақсылап араластырамыз. Содан соң табаны сары маймен майлаймыз, ұнтақ жарманы саламыз. Табаның түбі мен жиегіне тегіс етіп жаямыз, үстіне бір қабаттан пюре, фарш және тағы да пюре саламыз. Ерітілген сары май қойып, сырты қытырлақ болғанша пісіреміз. Мұндай дәмді тағамға сусын қажет. Мысалы, алма мен апельсиннен дайындалған шырынды фреші, оны дайындау үшін бізге 4 дана алма, 4 дана апельсин және цептер шырын сыққыш қажет. Алма мен апельсинді тураймыз. Кейін цептер шырын сыққышының арнайы бөлігіне саламыз. Цептер емекті шырын сыққышты дайындаған шырындардың дәрумендері, ферменттері, микроэлементтері мен пектиндері әдеттегіден шырын сыққышқа қарағанда 6 есе жақсы сақталады.
Мен ұсынған тағам сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Ал астарыңыз дәмді болсын. Ежелден бері қазақтың тойында күйеу жігіт пен қалыңдықтың туыстары бір-біріне сыйлық жасап жарысады. Инновациялық технологиялар, швейцариялық сапа және астың адал әзірленуі. Адастың емес, денсаулықтың қамын ойланыз. Әрі жарқын, әрі ұзақ ғұмыр еш. Цептер. Цептер Интернейшнл Казахстан ұсынады.